Hello everyone, Excel grade 7, page 44 and 45. 7 сыныпқа арналған Excel кітабының 44-45 беттерін өтетін боламыз. Exercise 1. Read the table, say the examples in your language. Кестені оқы, мысалдарды қазақ тілінде айт деген. Бұл жерде сіздерге will деген, яғни келер шақтың ережесі берілген. Affirmative болымды сөйлемде бізде есімдіктен кейін немесе зат есімнен кейін will келеді. Одан кейін етістігіміз келеді. Negative болымсыз сөйлемде есімдік немесе зат есімнен кейін will not, одан кейін етістік келеді. Ал сұрақ қойған кезде will алдына шығады. Мысалдарды қарастырайық. It's too dark, I'll turn on the lights. Дала қараңғы, мен свет жағамын. Бұл жерде бізде will'ымыз I'll деп қысқарып кетті жазылған кезде. I think forests will disappear in 50 years time. Меніңше 50 жылдан кейін ормандар жойылып кетеді. I'll be back in an hour, don't worry. Мен 1 сағаттан кейін қайтадан келемін. Уайымдама. I'll help you with your bags. Мен саған сөмкеңді көтеруге көмектесемін. Яғни will бізде келер шақ, ол алдағы уақытта жоспарланған нәрселерді жасайтынымыз туралы немесе алда болатын оқиғаларды айтқан кезде қолданылады. Қазір екінші жаттығуды орындайтын боламыз. Бұл жерде become, not lose, not have disappear, travel, dry up, rise етістіктерімен сөйлемді толықтыру қажет. Және will'ды міндетті түрде қолданамыз. I think a lot of animals will disappear. Меніңше көптеген жануарлар жойылып кетеді. 2. I believe rivers will dry up. Мен өзендердің кеуіп кететініне сенімдімін. I hope animals won't lose their habitats. Жануарлардың мекендейтін аймағы жоғалмайды деп сенемін. 4. I know some animals will become extinct. Мен білемін, кейбір жануарлар жойылып кетеді. 5. I think temperatures will rise. Меніңше температура көтеріледі. 6. I believe we won't have any trees. Мен сенемін, бізде ешқандай да ағаш болмайды. 7. I know we will travel to other planets. Мен білемін, біз басқа планеталарға саяхаттаймыз. 8. I hope we will have less water pollution. Бізде су ластануы азаяды деп үміттенемін. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Write sentences using the phrases in brackets as in the example. Жақшаның ішінде берілген тіркестерді мысалдағыдай етіп, сөйлем құрау үшін қолдан дейді. It's very hot. I'll open the window. Қатты ыстық. Мен терезені ашамын. It's raining outside. I'll take an umbrella. Далада жаңбыр жауып тұр. Мен қолшатыр аламын. I can't carry these bags. I'll help you. Мен мұны сөмкелерді көтере алмаймын. Мен саған көмектесемін. I missed the bus. I'll give you a lift. Мен автобустан қалып қойдым. Мен сені апарып тастаймын. I can't send this email. Мен мұна хатты жібере алмай отырмын. I'll show you. Мен саған көрсетемін. I don't know how to use this. Мен мұнан қалай қолдану керектігін білмеймін. I'll explain it. Мен оны түсіндіремін. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Look at the pictures, use the verbs to write the responses 1-4. Суреттерге қара, берілген етістіктерді, жауаптарды жазу үшін қолдан дейді. The phone is ringing. Телефон шырылдап жатыр. I'll answer. Мен жауап беремін. I haven't got much money with me. Менде өзіммен бірге көп ақша жоқ. Don't worry, I'll lend you. Уайымдама, мен саған бере тұрамын. The carpet is dirty. Кілем лас. I'll hoover it. Мен оны шаңсорғышпен тазалап аламын. I'm hungry. Менің қарным аш. I'll make it. Мен тамақ жасаймын. Page 45, 45 бет, exercise 5, 5-ші жаттығу. What do you think life will be like in 100 years time? 100 жылдан кейін өмір қандай болады деп ойлайсың? Use the words to write the sentences.
Сіздерге мұнда сөздер берілген, соларды қолданып, қазір сөйлемдер құрастыру қажет. 100 жылдан кейін қандай болады деп ойлайсың, сол туралы мысал беріп қойған. Traffic jamстан бастап қазір сөйлем құраймыз. I think they won't be traffic jams. Меніңше кептелістер болмайды. I think roads will be bigger and safer. Меніңше жолдар үлкенірек әрі қауіпсіз болады. I think schools will use robots to teach students. Меніңше мектептер оқушыларды оқыту үшін роботтарды қолданады. I think children will study online. Менің ойымша балалар онлайн оқитын болады. I think robots will help people at home. Роботтар адамдарға үй шаруасына көмектеседі деп ойлаймын. I think houses will be very smart and modern. Меніңше үйлер өте ақылды және заманауи болады. I think people will plant more trees. Адамдар көп ағаштар өсіреді деп ойлаймын. I think polar bears will be in danger. Меніңше полярлық аюлар қауіпте болады. I think people will try to save them. Оларды адамдар сақтап қалуға тырысады деп ойлаймын. I think there will be more birds in cities. Менің ойымша қалада көптеген құстар болады. I think flowers will grow everywhere. Гүлдер бүкіл жерде өсетін болады деп ойлаймын. I think there will be less ice at the North Pole. I think people will use the sun for all energy. Меніңше адамдар күнді энергия алу үшін қолданатын болады. Exercise 6, 6-шы жаттығу. Read the table, say the examples in Kazakhstani. Кестені оқы, мысалдарды қазақша айт. We use will for. Бұл жерде сіздерге will, яғни келер шақтың ережесі берілген. Оны мана жоғарыда түсіндіріп өттім. Сондықтан да бұл жаттығуда тек қана оқу керек және аудару керек. Келесі жаттығуға көшеміз. Exercise 7, 7-ші жаттығу. Complete the sentences with will be going to, or the present continuous form of the verb in brackets. Жақшаның ішіндегі етістіктерді present continuous немесе will немесе be going to формасына қойып жазу керек. I think I will cook pasta tonight. Мен бүгін кеште паста пісіретін сияқтымын. 2. We are going to see Adele live. Here are our tickets. Біз Адельдің концертінде оны көргелі жатырмыз. Мінеки біздің билеттеріміз. 3. Did you send the email? No, I'll send it now. Электронды хатты жібердің бе? Жоқ, қазір жіберемін. 4. Tea or coffee? I'll have a cup of tea, please. Шай әлде кофе? We're meeting Ulan outside the cinema at 7:30. Біз Ұланмен сағат 7:30-да кинотеатрдың алдында кездесеміз. Look out, you are going to fall down. Байқа, сен құлағалы жатырсың. Exercise 8, 8-ші жаттығу. Look at the pictures, суреттерге қара. What is each person going to do? Write sentences. Әрбір адам не істегелі жатыр, сөйлемдер жаз дейді. Сіздерге мұнда сөздер берілген, соларды пайдаланып қазір сөйлемдер құрайтын боламыз. She is going to watch TV. Ол теледидар көргелі жатыр. He is going to eat spaghetti. Ол спагетти жегелі жатыр. 3. She is going to make a salad. Ол салат жасағалы жатыр. 4. He is going to fall off ladder. Ол лестницадан құлайын деп жатыр. 5. They are going to play tennis. 6. They are going to clean room. Exercise 9, 9-шы жаттығу. Make questions, answer them. Сұрақтар құрастырып, оған жауап бер дейді. Екіншісінен бастап орындаймыз. Are your parents going to travel abroad this year? Осы жылы сенің ата-анаң саяхаттағалы жатыр ма? 3. Are you going to see U2 in concert this Saturday? 4. Is your dad going to sell his car soon? Сенің әкең өзінің көлігін жақында сатқалы жатыр ма? 5. Are you going to visit Madrid this summer? Сен осы жазда Мадридке барғалы жатсың ба? 6. Are your friends going to stay at a summer camp this year? Сенің достарың осы жылы жазғы лагерде қалайын деп жатыр ма? Exercise 10, 10-шы жаттығу. What are you going to do this weekend next Saturday morning?
Сен не істегелі жатырсың осы апта? Келесі сенбі күні таңертең next week, келесі апта soon, жақында tonight, бүгін кеште when you finish school, мектеп бітіргеннен кейін. Жалпы осы сөздерді қазір қолданып сөйлемдер құрастыруымыз қажет. Мысалдағыдай етіп құрастырамыз. I'm going to clean my room next Saturday morning. Мен келесі сенбіде таңертең бөлмемді жинағалы жатырмын. I'm going to start a new project next week. Мен келесі апта өзімнің жаңа жобамды бастағалы жатырмын. I'm going to buy some new clothes soon. Мен жақында жаңа киімдер алғалы жатырмын. I'm going to watch a movie tonight. Бүгін түнде кино көргелі жатырмын. I'm going to go to university when I finish school. Мен мектеп бітірген соң университетке түскелі жатырмын. I'm going to travel to Europe in 5 years time. 5 жылдан кейін мен Европаға саяхаттағалы жатырмын деген секілді сөйлемдер құрастырсаңыздар да болады. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет, сау болыңыздар.